Журналист болса, ол неге дөрекі сөйлейді бізге? Неге ол құжатын көрсетіп, жаймен ғана түсіре бермейді, ұрсат алып? А значит, ол журналист емес, журналист болмағандықтан осылай конфликт жасап, байбағаға осылай істеп тұр. 14.08.2023 жылы сағат 14:00 шамасында Алматы телерадио компаниясы журналисті Үшкемпір және аудио-визуалды телеоператор Болатбек редакцияның тапсырмасы бойынша Алматы қаласы Тимирязев көшесі 48 мекенжайда орналасқан Алматы гарнизоны бойынша әскери сотында 2022 жылғы қаңтар айында Алматы қаласында орын алған қаңтар оқиғасына қатысты сот отырысында қатысты Алматы ТВ телеарнасы бойынша репортаж жүргізу мақсатына келген. Алайда сот процесі жабық түрде жүргізілуіне байланысты Үшкемпір мен Болатбекке сот ғимаратының ішіне кіруге рұқсат берілмеген. Сонда Үшкемпір мен Болатбек телеарна редакциясының тапсырмасына сай өздерінің журналистік заңды кәсіптік қызметін міндетін орындау барысында, яғни сот ғимаратының сыртында тиісті түсіруге кіріскен. Сол кезде көрсетілген сот процесіне қатысушы, яғни қаңтар оқиғасында қайтыс болған 4 жасар қыздың әкесін қолдаушылар тобы арасында болған Бедіралов өзінің азаматтық белсенділігін көрсетіп, оператор Болатбекке жақында барып, өзінің жеке наразылығын білдіре тұра, соңғының заңды кәсібі қызметінде кедергі келтіре бастаған. Және оның қолындағы еңбек құралын, яғни бейнекамерасының штативін қолдарымен жұлқылап сындырған. Сонымен қатар Бедіралов өзінің қылмыстық әрекеттерін жалғастырып, күш қолданумен Қоқан оқиғасы көрсетілген бірге оқиға орнынан ары кетіп болған телеоператор Болатбек пен журналист Үшкемпірдің артынан жүгіріп барып, қол аяқтарымен соққылар жасаған. Соның нәтижесінде Болатбек пен Үшкемпірдің заңды кәсіби қызметіне кедергі жасау барысында күш қолдану арқылы мүлкін жойылған салдарды оқиға орнынан кетіп қалған. Нәтижесінде Билал өзінің іс-әрекеттерімен Алматы телерадио компаниясы 276.547 теңге сомасына материалдық шығын келтірген. Қазақстан Республикасының бұқаралық ақпараттар құралдарының туралы заңының 1-ші бөлігі 9-ші тармағына сәйкес журналистер еңбек қатынастары немесе өзге де шартты қатынастардың негізінде бұқаралық ақпарат құралы үшін хабарламалар мен материалдар жинау, оларды өңдеу және әзірлеу жөніндегі қызметті жүзеге асыратын жеке тұлға. Осылайша 03.06.1926 жылы туылған Билялов Байбаха журналистің заңды кәсіптік қызметінің орындалуына кедергі жасайтын журналистке қатысты күш қолданып және оның мүлкін жойып тастаған, яғни қылмыстық кодексінің 128 бабының 2-ші бөлігінде көрсетілген қылмыстық құқық бұзушылық жасаған менде болды. Так, Забрынович, фамилия Цюнинс. Болатбек Ернат Болатбекұлы. Туған жылыңыз мен кенжеңіз? Туған жылым 1992 жылы 14 наурыз. Сіз сотта жәбірленуші ретінде жауап бересіз, сондықтан жауап беруден бас тарту немесе жалған жауап берсеңіз қылмыстық жауапкершілікке тартыласыз. Сотқа тек қана шындықты айту керек. Түсінікті ма? Түсінікті. Мынау айыппен келісесіз ба? Иә, келісемін. Сотталушы тұрыңыз. Жөнмен келіспей тұрыңыз. Қалған айып сізге түсінікті ма? Иә, түсінікті. Тұру керек. Кесіп келіспеймін. Тұру керек деп. Естідім, бірақ олардың айтып отқанын келіспеймін дедім да. Мойындамайсыз? Мойындамаймын. Ұрып отырып барасыз. Олар сот тергеуіне көшейік. Сіздер сот тергеуін келесі тәртіпте бастайық. Жәбірленушінің жауабын алайық, куәлердің жауаптарын алайық, сотталушының жауабын алайық, осы материалдарды зерттеп шығарып сөзге көшейік. Қарсылық бар? Қарсылық бар? Жоқ, қарсылық бар. Сотқа баянат беріңізші, қай күні сот процесіне келдіңіз, сіздің қызметтеріңізге не жатады, кіммен келдіңіз, не себепті сізге сот процесіне ғимаратына кіргізген жоқ? Содан кейін сіздерге қандай заң ережеге байланысты қай жерде тұруларыңыз керек еді? Осының бәрін сотқа дұрыстап баяндап беріңізші. Бізге жаңағы съемка барысында бізге съемочный группамен жіберді. Мен оператор болып қалдым. Жанымда Бекзат деген журналист болды. Біз сот отырысы жабық болғандықтан сырттан түсіре бастадық.
сол сырттан жүре бастаған кезімде маған жаңағы осы Аймағы ағамыз келіп сұрақтар қоя бастады. Жанында тағы бір кісі болды. Мен барлық сұрақтың бәрін журналистке қойыңыз, мен оператормын деп қана айтты. Сол кезінде мен түсіре бастаған кезімде ол кісі маған уже не кедергі келтіре бастады, мен түсірілім жасағанға. Сыртында түсірілім, мен ішіне кірген жоқпыз, сот отырысы жабық болды екен. Сыртынан түсіріп бастадық, түсіріп жатқан кезімде ол кісі қайтадан маған келді де маған кедергі жасай бастады. Одан кейін сендер өтірік айтасыңдар, сендер шыққандай телеканал емессіңдер, сендер бір сайт емессіңдер деп маған тесе бастады. Мен сол жерде түсіріліп тұрған жерімде штативім қалып қалған болған. Басқа жаққа кеткен кезде артымнан қуып кеп, қолмен ұрды, аяғымен ұрды, и сол штативімді алуға барған кезінде тағы да соққылар жасады. Сіз мына осы жүргізу барысында сіздер операторсыз ғой, сіздер қандай да бір өзіңіздің телеканалдың белгілері болды ма, бір жилет киіп отырыңыз ба, болмаса сізге байбақаған сол филиал келген кезде сіз өзіңізді таныстырып құжаттарыңызды көрсеттіңіз ба? Жоқ, құжат көрсеткен жоқпыз. Құжат көрсетіңіз деді. Мен айттым, барлық сұрағыңдар журналист емес деп жатырмын мен. Мен кедергі келтіріп жатырмын. Өйткені мен жанымда журналист болып ол сұраққа жауап бере алмадым. Аха. Сонымен сізге қанша сізге соққы жасады және штативіңізді сындырды ма? Иә. Тағы қандай қосарыңыз бар? Тағы қосар ештеңем жоқ, бәрі. Қолмен тергеуде айтылған болатын. Билал сізге не себепті түсірме деп айтты? Соны түсінбедім мен ағамыздың не үшін сізге бір қандай да бір түсіндіріп жүргіздіруді ма, сөйлесіп ма сізге? Бұл жерде осындай оқиға болып тұр, сол себепті теңге деген жоқ ондай. Сіздер өздеріңіз қызметіңізді атқарып жатқан кезде шеттен келіп бөгде жасады осында. Иә, және де мен ол кісіні түсірген жоқ болатынмын. Мен сот ғимаратын тұрдым, деген адамдарды қайтып жатқан. Ол кісі өзі шетте тұрып маған келді. Все, рахмет, құрметті сот, әзірше сұрағым жоқ. Бар ма сұрақтар? Иә, бар. Құрметті жәбірленуші, сіз қай жылдан бері, адвокат Нұрпейісов, қай жылдан бері Алматы ТВ-да жұмыс істейсіз? 2017 жылдан бастап. 2017 жылдан бастап, сіз білесіз ғой, теледидар тілшілер ол бұқаралық заңға бағынады. Осы заңмен сіз пайдаланып жұмыс істейсіз. Осы заңды сіз білесіз ба, негізі өзіңіздің міндеттеріңіз, құқықтарыңыз заң бойынша? Білемін. Жақсы. Сіз Анжаққа келдіңіз. Анеде бірнеше адамдар тұр. Кім болған сіз оны еске аласыз ба? Айта аласыз ба қазір? Кіммен болды? Кім сізге нені замечание немесе айтқан ол кезде? Замечание айтқан кезімде мен келдім. Келдім де штативімді қойдым да сразу. Лестницаның алдында мен әлі кірген де жоқпын. Соттың ішіне кіруге болмай, үлкен жабық түрде болады. Мен келіп түсіре бастадым. Сол жағында осы байбақа ағай мен тағы да жанындағы айкөркенің әкесі тұрды. Біз сол кісілер келді де маған мешать ете бастады. Мен айттым, барлық сұрақтың бәрі редакторға дедім. Бұл кісі лестницадан төмен түсіп кеткен жаңағы редактордың артынан қолап барды да сонымен сөйлесіп келді. Келген кезде маған уже шабуыл жасады ғой, былайша қысқаша айтқанда. Демек, басқа адамдарды сіз көрген жоқсыз, тек қана байбақа ағаның көрдіңіз. Дұрыс па? Мен дұрыс түсіндім ба сізді? Басында екі адам болып тұрған, содан кейін мен уже штативімді алуға келген кезімде ана жерде адам көбейіп кетті. Өйткені мен штативімді қолыма ұстап алған, осы кісіден алатын кезімде аяғымен теуіп, қолымен ұра бастады. Бар болған сол мен штативімді алуға келген болатын. Мен бұл кісілерді мүлдем түсірген де жоқпын. Ал одан кейін барып уже штативімді бермей ұрып,
Сол қора жатқаннан кейін бұл кісілерді түсірдім мен. Өйткені мен өзімді қорғау үшін. Сіздің қасыңызда бір әкпе болған. Сіз енді басында осы әкпемен сөйлескеніңіз ғой. Неге осыны айтпайсыз? Сұрағыңыз жетпеді, түсінбедім. Сіз ең бірінші Анерді бір айыл адам болған, Гүлнар деген аты. Ол сізбен сөйлесе бастады. Сіз оған грубы форма ответі жасаттыңыз ғой. Неге оны айтпайсыз? Грубы форма ответ болған жоқ. Маңыз сұраттың бәрін журналистке ойыңыздарды. Мен жұмыс істеп жатқан болатын. Жақсы, біз қойымызды шақыртамыз, айтамыз енді. Сосын, сіз қазір айттыңыз сотқа, сізге редакционное заданиемен жіберді, дұрыс па? Иә. Айттыңыз ба? Онда неге сіз айттыңыз, сіз корреспондент Орда кезет, а Алматы ТВ емес? Не үшін? Мен Орда кезет деп мен айтпадым. Орда кезіп деген мен аузымнан сөз шыққан жоқ орда жайлы. Аха. Сіз нақты жауап. Орда кезіп, қайта сұрақтың астына алғаннан кейін мен айттым. Барлық сұрақтың бәрі журналистке мен наемный оператормын деп құтыласамын. Бұл кісілер маған жұмыс істеуге кедергі келтірді. Мен өзім жұмысымды істеп жатқан кезімде қайта сұрақтар қойып, жанымда тұрып, содан кейін мен сөйтіп айтып тұрасам. Демек, Орда кезет сіз айтқан жоқсыз. Мен Орда кезет деп айтпадым. Жақсы. Енді тағы да сұрақ. Сіз өзіңіз жұмысқа келдіңіз. Сіз ештеңке орындаған жоқсыз. Енді бастықтарға, редакцияға не дедіңіз сіз? Не үшін, қай себеппен жинаған жоқсыз материалды? Материал жинадым, неге жинамадым? Түсірдім, сыртын түсірдім, ішін түсірдім. Осы оқиға туралы не болды, сіз редакцияға айттыңыз ба? Осы оқиға жайында айттым, я, осылай болды да, мен статьямды алып алды. Сосын, ол 14-ші. Енді келесі күнде сіз сағат қаншада қай жаққа бардыңыз арызданып? Айтыңызшы? Мен сол күні заявление жаздым, мен немен. Ең өтінішпен заявление жаздым. Өйткені мен статьямды сындырған үшін мен жауаптымын. И мен аяғымен соққыға жықты, и қолымен ұрған үшін. Негізі, сіз 15-ші тамызда арызды жаздыңыз. Сағат 9-да, келесі күн сағат 9-да. Сіз қазірше сол сразу сіз жаздыңыз өтінішті. Неге? Я, не өтінішпен жазылған. Сағат қаншада жаздыңыз? Таңертең ғой, иә? Сағат жоқ, таңертең емес, кешке жазылды. Кешке, 14-ші тамыз ба, жоқ 15-ші ма? 14-ші күні кешке жазылған, бірақ мен білмеймін ол, қай күні қалай қабылданады ол. Сол уақытпен түсетін шығармын. Сіздің арыз 15-ші тамызда 9:06 қабылданды. Оны білмедім мен. 14-ші күні е өтінішпен жазғанмын. Е өтініш мына жерде жоқ, өйткені мына жерде е өтініш 15-ші тамыз 9:01 регистрацияға кірген. Сол ғой. Регистрацияда солай түскен шығар, мен білмедім оны. Мен кешкісін жаздым. 14-ші күні кешке жаздым. Өйткені 15-ші күні таңертең түсіп тұр ғой, дұрыс. Мен 14-ші күні жазған болатын кешке. Так. Енді сізге жұмыс берген
Алмата ТВ редакция. Бір сұрақ, неге сіздің құқығы тату, Алмата ТВ корреспонденті құқығы бұзылды ғой. Неге Алмата ТВ әкімшілік арыз берген жоқ? Неге сіз бересіз? Өйткені мен орды ғой бұл кісі. Сіз міндет ретінде айтатын бардың сөзін сайттыңыз. Вот осы сұрақ неге? Жоқ, бұл кісінің орып жатқан видеосы тарап кеткен осы желілерге. Содан кейін мен бердім. Өйткені бұл кісіге айтқан кезінде, аға қоя қойыңыз, мен штативімді ала кетейін деген кезінде бұл кісі қоймады. Содан кейін мен арыз бердім. Так. Енді мына жерде 20-шы бап бұқаралық ақпарат бойынша заңда жазылған. Сіздің міндет бір жерге келсеңіз, сіз қай жерден кімсіз таныстыруға міндетсіз. Неге осыны орындаған жоқсыз? Сіз айтыңыз, наемный корреспондент и еще орда кезет дедіңіз. Вот осы сұрақ. Мен орда кезет деп айтпадым, тағы айтылайын сізге. Жақсы. Мен де жоқ. Жабырлаушы айтыңызшы, сотталушы сізді қалай, қай жерден ұрды, қандай дене жарақат сізге келтірілді? Боксы штативті алу барысында өзім штативімді лестницада қалып қалған, штативті алып келуге артқан кезімде бірінші менен барып жетпап штативті алып, басын жарайын ба деді. Даже ол видеода да бар, доказательство, басын жартпастан қазір деген. Сосын аға қоя ғой, штативімді қайтарыңыз деген кезінде қайтармады. Сол штативті қолмен ұстап тұрып, аяқтан дізесімен ұрды. Екі рет дізесімен ұрды и қолмен ауыз жағынан ұрды. Сол аяқпен ұрғанда қай жерге тиді? Аяқпен ұрған кезде саныма тиді де, сосын штативімді қолынан жұлып алып кетіп жатқан кезде аяқтан тағы кетті соңғы рет. Ол видео дәлелдеді бар негізі? Видео бар. Сонымен қандай дене жарақат келтірдіңіз? Станнан жаңағы діземмен ұрғаны сол жер көгерді болды. Ал қалай қолмен ұрған жерлерінде дене жарақаттар қалған жоқ. Қоя беріңіз, адвокат. Рахмет. Қосымша сұрақ. Сізге сот медицина сараптамаға жіберді. Сот медицина сараптама деді, сіз ешқандай жарақат болған жоқ. Ешқандай травма көгерген істеңке тапқан жоқ. Сіз айтасыз, сізді ұрды. Онда не? Сот сараптама өтірік айтты ма? Жоқ, қалай? Енді қалай оны түсіндіресіз бізге? Мен айтып отырым, діземен ұрғақын жерінде анында ұшып қана болып қалды. Синяк ішінде болған жоқ. Іші ұшып қана болды. Ал қолмен ұрған жерлерінде онда жарақат орны қалған жоқ. Біз қазіңізді құжаттарға сенеміз. Құжаттарда маман дәрігер айтқан, қандай жарақат тапқан жоқ сіздің. Болды, онда мен сұрақ жоқ па? Ұшып тоқпаған бұрысты, ол жарақат тоқпаған жоқ. Жарақат жоқ ол туралы. Болды. Онда куәретінде кімдер бар? Мынау список бойынша, тізім бойынша екі куәгер дейді. Байбақты ағаны таңыз ба сіз? Бас арғыздық, немесе туыстық? Жоқ, аға. Енді біз не үшін сіз шақырдық? 14-ші тамызда сот әскерінің алдында бір шайқас болған событие. Вот осы туралы. Сіз о жақта болдыңыз ба 14-ші тамызда? Болдым. Сағат қаншада сіз болдыңыз? Сол, енді сіз аңжақта болдыңыз, не көрдіңіз, не естідіңіз, осын айтыңызшы соққа? Жаңа айдос
Мелдеханды қолдау көрсетіп бардық сол. Ол кім? Айдос Мелдехан. Ай көркемнің әкесі. Соған қолдау көрсетеміз деп. Сотқа бересіз. Белсенділер бардық. Ол жерде журналистер болды. КТК-дан келді, түсірді. Жаңа видеоларын түсіріп. Біз сотқа Айдос жүре кіргізген жоқ, біз жүре кіргізген жоқ. Сонда сол жерде жүрген кезде бір кезде жаң ана журналистердің бәрін біз танимыз ғой. Олар қасымызда жүр деді. Бір екі жігіт келіп түсіре бастады деген. Соны түсірмеңдер деп неткен кезде қайдан келдіңдер дегенде орда кезеттен біз деп жаңа өтірік айтып. Сол байбаға сол кезде түсірмеңдер біздің рұқсатымызды неге түсіресіңдер деп сондай әңгіме болып еткен. Бір кезде олар осын тыңдамай сонымен ана штатиптер тұрған екен. Соны келіп жоқылап етем дегенде байбаға ашуланып кетіп жүгірді неге жаңағы нетесіңдер деп. Енді біз қанша соттарға барып жүрміз, мысалы журналистер танимыз, оған дейін ешбір журналистпен бізде ондай не болған емес. Мысалы байбаға қанша сотқа барып жүр. Олар өздері сондай арандату жасады да жаңағы түсірме десе күліп түсіріп жатты. Соның кейін мен барып өзім сөйлестім біреумен, не сендер қай каналдан келдіңдер деген кезде біреуісі айтты, біз телеканалдан келген жоқпыз деді. Біздің жаңа бастығымыз бар, сол жібереді. Тойларға бар десе тойларға барып түсіреміз. Анау мен айттым, тойға барып түсіргендерінде шатағым жоқ дедім. Мен мына жерде 4 жастағы қыз өлген, сендерге оны неге келіп түсірмейсіңдер деді, жіберді деді. А вот осы оқиға туралы. Мен мынау жүгіріп кетті ғой, мынау жүгіріп келіп тартып жұлқып нетіп жатқан. Бакер болған жоқ қой. Болған жоқ ол жерде. Мынау қазақтан келді. Осы қой бізге керек. Сұрақтарын сұрамай көгерге. Бар ма сұрақтарын істейм? Естіп отыр ғой. Менің сұрағым бар. А, қоя беріңіз. Қоя беріңіз. Сіз жаңа айтып тұрсыз, штативті жұлқылап жатқан кезде бәке мына жақтан келіп қалды деп. Ең бірінші штативті мен сол кісінің қолынан алайын деген кезінде бермеді. Сонымен жанына бір 5-6 шақты әйел кісілер қаптап кетті. Ол сол кезінде видеоға түсірген болатын. Қазір басқаша айтып отырсыз. Мен сонда штативті өзім қолыммен жұлқыламаймын ғой. Басында барып штативін алатын кезінде сол кісі бірінші бастады. Сол жанжалды бірінші содан бастады. Ал сосын мен сіздің ана мына сөзіңізді түсінбедім. Сіз провокатор деген жаңа сөзіңізді түсінбедім. Ол мен өзім жұмысымды жасауға барған кезіндегі мен өзімнің қызметтік ол жұмысым. Сіз басқаша айтып жатсыз уже. Басқаша емес, мен барып сөйлесіп тұрмын. Түсінбейміз деп тұрмыз. Так, жәбірленуші. Сіз сұрағыңызды нақты қойсаңызшы, сіз жауап беріп жатсыз ба, сұрақ қойып жатсыз ба, түсініксіз. Штативті жаңағы алып жатқан кезінде сіз айтып жатсыз, байбақаға басқа жерден келді дейсіз. Ең бірінші сол штативті мен сол кісіден алған болатын. Сіз қазір өтірік айтып отырсыз ғой. Сұрағыңыз сонда, қандай сұрақ, түсініксіз. Сұрақ қойсаңызшы, сіз сұрақ қоямын дедіңіз ғой. Сіз қазір комментарий беріп жатсыз мынау жауабына. Сұрағым болғанда сол жаңа мен ағаның айтқанымен келіспеймін. Өйткені ол кісі штативті басқа жерден алып келіп деп айтып жатыр уже. Басқа жерден алып келіп дегенде видеода көрініп тұр. Болды. Байбаған шет жақтан келді. Басқа сұрақтарыңыз жоқ болса болды, отырыңыз. Келесі куәгер кім? 14 тамыз күні таңертеңгі сағат 10-да сол Айдос Меделхан ағамызды қолдауға мен Айкөркемнің сотына бардым. Амир Меделхан ол кім? Ол Айкөркемнің папасы. Вот Айкөркемнің сотына сіз бардыңыз. Не үшін, қандай себеп? Ол сізге туыс па, не үшін бардыңыз? Жоқ, мен интернет әлеуметтік желілерден жиі көретін тұғым. Сол кісінің осындай қызы осындай атылғаны жөнінде мен жаным ашиды. Сондықтан да қолдау көрсетуге барғанмын. Әр қазақ жалғызым деп. Түсінікті. Енді соттың алдында сіз нені көрдіңіз, нені естідіңіз, осы туралы нақты сотқа айтыңызшы. Сотқа. Сотқа.
нақты айтатын болсам, сот жабық процесте болды. Ол жерде орда кезеттің қыздарда жүрді, ТТК арнасы жүрді. Ол кісілердің ешқайсын кіргізбегеннен кейін сыртта тұрды. ТТК сәл айналып жүрді да кетіп шығып кетті, қайтып кетті. Өйткені түсірген жоқ, ішіне кіргізген жоқ. Біз сол Меделхан Айдос ағамен бірге күтіп тұрдық бізде сыртта. Сол күтіп тұрған кезде сыртқа шықты кісілер, сот болып жатты өздерінше, бізді кіргізбеді ғой. Сосын бұл байбалаға бәрі сыртта тұрды. Сыртта тұрған кезде мен іште қалдым. Сол кезде бір қатты жанжал шықты қаладан. Жанжал шыққан кезде жүгіріп шықсақ, сол штативпен тартысып жатыр. Кім? Гүлнар әпкей. Ол да белсенді кісі ғой. Сол кісі тартысып жатыр екен. Осы бір жігіт сонымен тартысып жатыр екен. Сосын мен ең соңынан келгеннен кейін не болып қалды, не болып қалды деп жүріп келсем, сол жерде айтылып жатыр да, мына кісілер рұқсатсыз түсіріп жатыр, ешқандай құжат жоқ. Мен сол осы жігітке жүгіріп барып, өзім барып сұрадым, сіз кімсіз дегенде, мен ешкім емеспін, мен жалдамалы оператормын деп. Неге түсіресіз онда, бұл кісілерге неге түсіресіз? Ыржалақ айтып, аузына келгенін айтып тұр сол жерде. Мен түсіремін, неге түсірмеймін, мен жалдамалымын. Той десе тойға, ой десе оған, любой жерді түсіре беремін деп, дәл осылай айтты маған. Өзім лично осы баланы сұрадым бар. Сұрағанда маған дәл осылай айтты. Мен айттым, сіз ешқандай құжатыңыз жоқ, я КТК-дан емессіз, я орда тұрғыдан емессіз. Сіз қалай келіп түсіресіз бізді сыртымыздан? Біз деген мынау Айкөркем 4 жасар Айкөркемнің сотына қолдауға келіп, әрбір қазағым жалғызым деп келіп тұрған адамбыз ғой біз. Сіз неге ыржалақ етіп бүйтіп түсіресіз? Неге мазақ қып тұрсыз деп айтқанда, мен өзім білемін, мен жалдамалымын, мен той десе тойға, ой десе ойға, любой жерге барып түсіре беремін, жұмысым болмасын деп неше түрін айтып бізге дөрекі сөйледі. Журналист болса, ол неге дөрекі сөйлейді бізге? Неге ол құжатын көрсетіп, жаймен ғана түсіре бермейді, ұрсат алып? А значит, ол журналист емес. Журналист болмағандықтан осылай конфликт жасап, байбағаға осылай істеп тұр. А вот Анетте сіз айтыңыз, Гүлнар әпке болды ең басында. Ол уақытта байбақаға қай жерде болды? Байбақаға мен жақта тұрды ол кісі. Біз шет жақта тұрдық. Ол Гүлнар әпкенің қасында болған жоқ. Мен сырт жақта, мына осы жігіт сырт жақта өз телефонына түсіре бастады. Ол операторлық камера емес. Кәдімгі өзі телефоны бар ғой, кім түсіріп бастады? Жаңағы мен орда кезеттемін деп айтқан журналистпін деген жігіт. Видеода бар ғой. Анау танып тұрмын, осы жігіт. Осы видеодағы жігіт мен специально барып сұрадым. Сенің рұқсат қағазың болса, неге сен келіп рұқсат қағазын көрсетіп түсірмейсің? Бізде біз оқыған адамбыз. Неге сен рұқсат қағазыңа? Мен деген тойда жүремін, ойда жүремін, любой жерде түсіре беремін. Менде жұмысым болмасын, жаба аузыңды деп маған. Байбақаға осы кезде қай жерде болды? Байбақаға алыстау жерде тұрды. Ол мен жеке өзім барып сөйлескенде бұл жігіттер байбақаға қасында болған жоқ. Ешқандай зақым келтірген жоқ оған. Анерді осы жанжал шыққанда видеода көрсетіп жатыр. И осы айт немен құрылды? Байбақаға ана кім оператормен тартысып жатыр, соғыс жазған. Қашан келді байбақаға? Бізге қазір осы. Қашан келгенде Гүлнар әпшемен бұл конфликт болды ғой бұл жігіт. Әрқайсысына тиісіп жатты ғой, өйткені солай жасап жатты. Біресе ыржалақ етіп күледі, бізді мазақ қылады. Мысалы ол журналист болса, ол оқыған журналист болса, бізге неге құқығымыз таптап ыржалақ етіп күледі ол? Бізге өйтіп неге олай жасайды? Мысалы үлкен кісі байбақаға, әкесінен де үлкен шығар, может ол кісіге неге ыржалақ етіп күліп сыртынан маймылдар құсап түсіреді? Ол вот маған сол өте жүрегіме ауырды. Мен білеміз сіздің сөздерге. Ең бірінші қата болды. Нақты айтыңызша, Гүлнар әпкемен басталды ғой мынау
Баки басқа жерде тұр. Басқа жерде тұр. Сосын баки не істеді? Жүгіріп барып көмектесті Акиге. Болды, болды. Мен арашалады енді, просто енді болды, жап-жас бала ыржалақ-ыржалақ етіп аузына келген отта жатыр. Конечно, бұл кісі барып енді көмектеседі ғой елдерге бізге. Бізге бұл кісілер көмектеспесе біз не істейміз енді? Сұрақ жоқ болды. Сұрақтар сұрама. Прокурор сізде анау тізім бойынша екі куәгер бар, сол содан қосылсын или келсін. Болды, сот отырысы 25.42 сағат 16-ға қалдырылып, сауалмастар сот отырысы жауап беріп жатыр. Recording stopped.